Максим Белоусов Алматы Фест Биг Сити пикник фестивалінен қалыс қалған емес. Биылда тұрғындарға арнап дәмді тағамдарын даярламақ. Ол қала күніне орай өтетін шарада астың басым бөлігін алмадан дайындауды көздеп отыр. Хотим удивить свои домашние. Ерекше тағамды ойлап табу үшін бізге уақыт берді. Тұрғындар үшін мейрамханада дайындайтын ерекше тамақты әзірлемекпіз. Мәселен, өзіміз дайындаған шұжықты техникада емес, көмірмен пісіреміз. Оған қоса алмадан жасалған кәуап ұсынбақпыз. Фестивальде түрлі аспаздардың дайындаған астарынан бөлек байқау және шеберлік сабақтары ұйымдастырылады. Шарада бірнеше аймақ жұмыс істейді. Оның барлығы қаланың символы алмамен байланыстырылмақ. Балаларды да қызықты бағдарлама күтеді. Сондай-ақ келушілер концертті де тамашалайтын болады. Город у нас Алматы. Алматы алма қаласы. Біздің мақсат бұл жеміс түрін қайта жаңғырту. Түрлі сайыстар да осы алмаға қатысты өтпек. Аталған шара осымен үшінші рет өткізіліп отыр. Жыл сайын оны тамашалауға келушілер саны біртіндеп артып келеді. Биылда олардың қатары ұлғая түсетініне сенімдімін. Фестиваль осы демалыс күні Алматы арена кешені алдындағы алаңда ұйымдастырылмақ. Шара таңертең басталып, кешке дейін жалғасын таппақ. Келемін деушілер үшін есік ашық. Перизат Көмекбайқызы, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.